Башкала сонкрометли жамағаты эфирде жаңылықла студияда жан көзлені медина. Озған иықта эм мағаналы жаңылықланы үстінен хабар айтамыз. Қарача шахарда қалқыбыз көшкіншіліктен туған жұртына қайтқан күрледе мемориал комплекске келген тыш жұртлада өлген ақыларымызға сейбере көкка қансыла салып туа оқытыла. Халқыбы сүргіннен ызына қайтқан заманда ем алған оғай халқ алына шығып аш субла түбегенді. Байрам күлөде қарашай шахарчыла көптен бер сақлап тұрған жарықлық үйіні ешіклері қуанчыпла ачылды. Қабартым алқарбыла қарашай жергесе ана арасында шоқлықмы мыннан арда беги түге жарықлық үйіні алында терекле орнаттыла. Республиканы жамағат политика құлдықчылары милетибізіні жаңыру күнде Қарача шахарны мемориал комплексіне барып, тұш жұртлада өлген ақуларымызға дуа етіп көкка қансыла салдыла. Көчкіншілікте жеткен қиылық біздің халқымызды 14 жылыны қара кейген тарихиді. Аны заман сүртіп та кетер алық түлді. Адамланы эстерінде қалықты. Не үшін десең, милетибізді түз екетіп жарсы қырылғандан да. Бірде бір тәрсіліктері болмағылы ақыл балық болмаған сәбейле біле, жылылары келген қартланы, қыралыны жауларыла деп, өмірлі біле жашап тұрған жерлерден түбі біле көшіріп, Орта Азиябыла Қазақстанның құм түзлеріне елтіп құйғандыла. Ол қыралымыздың терс политикасы болғанды. Алай болса да біз кесімізді түз болғанымызды іш бе білдіріп, ызымызға, туған жұртымызға қайтқанбыз. Республиканың басшысы Темір Әзілдін Рашид, Республиканы, правительствосыны, министерстволарын құлықшылар барысы да барып, көкка қансылада салып, өлген ақыларымызға баш кейіп, сейіп берділе. Милетіміз бірден көрген қиылық, ол бек ашы қиылықты. Ол бек ұлы қиылықты. Ол бізді тәркімізде қара күлде болып сақланықты. Чочалан Ахмат, Берделен Расул, жаңылықла. Жыл сайында Қарачай халқына Орта Азиябыла Қазақстаннан ызына туған жұртына қайтқан күнні атап, Еркен шахарлы темір жол станциясында қуанш жиылу болады. Бізді халқымыз 14 жылына Орта Азиябыла Қазақстанның құн түзлерінде терісілігі болмағалай азап шегіп ызына қайтқан көзуінде бірінші іш олаланы алына Ноғай халқының келешілері түбегенді. Аны әскері қар жыл сайында Еркен шахарлы темір жол станциясында митинг болып, Қартла еске шүрі көп қапарланы айтарла. Ноғай халқ поез станцияда тоқтаған көзуінде қобанар су алып су үшіргенді, аш азықла түбегенді. Жиылуда республиканы мүфтие тұшында қиылықта өлген ақыларымызға дуа етіп, ясынны оқытты. Аннан сонра да келген милетлеріні келешілері сөйлештіле. Спектакль құрап келген адамларының алдында көргізділе. Жырладыла, культура жарықлық іштені бардырдыла. Ақырында ва құрмалыққа шақырдыла. Елкалады Ханафи халқымыз көшкен заманда жаш болса да, көшкіншілікті қиырлығын сынап, көп ақылысында тас етіп алай қайтқанды. Бұлда кеткен сағатта мен 5-ші сәбейім. Менден олды 4. Атам Ржевада қазават етіп, бір аяғы неме болып қайтқанды. Сақат болып, инвалид. Әмен 5-ші, 2 жыл ба, 4 ай болып, қалай кетті. Анда ол 4-5 адамымыз өлді, 9-уымыз қайтқан сәбілі. Енді мүлетке лезат. Кішіге де көгісіп өлісін ұзатты, о қиылықты. Ол ашылық, жалан ашылықты көргімемен сәбіп олмады. Аллах көп көшетсін бағы бізді мүлетімізді. Қарашай мүлетіміз Аллаға барсын, енді Аллаға зат. Аллах көгісіп өлісін кішіге де. Ноғай қарнаштарымыз, үлестерімізді Аллаға Аллах разы болсын. Бізді мен де разы, барымызды разы болайық. Қарызды сәмді етіп бізді ұлайға жейіп, бізге сей бер тұраларына. Аллах көпчіна, Аллах екісін берсін. Жашаған төлі Аллаға затты көрбе, ұвайшыпла жашасынды. Қыралымыз алтыншылық әселік берсін. Милетіміз Аллаға барсын, республика өссін.
Zamanlar köp geçseler de halkımız gazetken ulu kıyılık unutulluk türlü. Ol töllüden töllüge köşe yürekle de yaşarıktı. Çocuğa nakmat verdilen de Rasul Canılıkla. Карача шаһарына жамагат эртеден саклаган жумуш тынды. Кабартым алкарыны халк поэти Урунуну казабатында ветераны журналист Кулилянын кайсыны аты аталган культура аралыкны жаңы мекамы ишленип кайрыланырга берилди. Карача шаһарында культура аралыкны жаңы ишлеген мекамын ачууга республиканы башчысы Темирзан Рашид, правительствонун председатели, министерстволорун кулукчулары келип жаңы мекамын ачтылар. Аны ичине кирип, жаш төлү иги халиге үрөнөргө каламадарла болгонуна карадылар. Жарыктык үйү ичинде талай бөлмөлөрү бар да. Алада савили отуруп, сурат салдарга, кийимле тигерге, башка культурабыздын көргүзгөн ишлерин тамалын билдирге болукла. Аны тышында да саби ансамбле тепсеп, жырлап, кесилердин усталыкларын өстүрүп чемадарла этерикли. Республиканын башчысы Темирзан Рашид, Уанш жылга келген сыйлы конакларына Bunlar carıklıklı mekemi bula alışlap milletimizde kulturasını költürüldü olu sebep bolluklu dedi. Уанш жылга келгендердин арасында кесилген жүрөк ыраазылыгын билдирген изилдегелер да болдулар. Заманы изилдегелерине көрө иштенген жарыктыктын аралыгы улуулар менен бирге жаш адамдарды бек кубандырган. Улуу залына 250'ден астам адам сыйынады. Энди культура жарыктык иши мында барлыкла. Төчөлөн Ахмат Бердилен Расул жаңылыкла. Карача шаһарынын культура аралыгыны жаңы курулган паркында Кабартым алкары менен Карача Черкесиянын арасында шоолук бекиткени аталып, так үзүк терекле салдыла. Андан Халкечлени Фариданы репортажында. Карача шаһардын администрациясынын культура бөлүмүнүн кулукчулары жыйылып, алгын жылларда милletimizдин культурасын көлтүрүүдө улуу кыйынылары салган. Анда көп жылланы уруна ишлерин бет жарыклы бажарган адамларга атап, жети так үзүк терек орнаттыла. Аланы ичинде Диналаны Харис, Россия Федерациясынын мактаулуу культура ишчиси, Николай Шульга, ансамблинин балетмейстери, Хатвайлана Халит Хажи, Россия Федерациясынын халк артисти, Маршан Кулланы Руслан, Шоклук ансамблинин башчысы, Топланы Альберт, Эрирей ансамблинин башчысы, Сухабук Ков Григорий, биринчи оркестрин тамадасы Акежев Ибрагим уста музыканты болганды. Бүгүн бу жылуу жыйылганда миллет бизни белгилүү адамдарыбыз, культуранын адамдары, артистлерибиз ала кишилердин жашоонунда кишилерине ийги көгүштүп милletine жарап турганлар. Ала өлкөлүккө Казаватта өлгөлөргө терек орнотулду. Геройларча була жашоодо, мирни жашоодо геройлалды. Анын себепли буланы унутмашчу. Буланы калай белгилүү адамдар болгонун билирче, сау адамдаргача терекле орнотулду. Аллах жаткан жерде жандет болсун, жумшак болсун. Халкыбыздын белгилүү адамдарынын жууклары келип, кесилердин жүрөк ыраазылыктарын билдире сүйлөштүлө. Ол күнү кунак алайда эки республика Кабартым алкары менен Карача Черкесиянын культура байланууларын белгилей этип эки жапышмак терекни орнаттыла. Энди мындан ары халкынын культура жарыктык иштери бирге көлтүрүлүк. Бүгүн жаңы центр культуранын катында аты Кулилени кайсынга аталганы центрге 62-нчи жылга Карача милletine көчкүнчүлүктөн кайтканына табигатына жыйылганына журтуна жыйылганына аталып алея салганбыз тереклерден. Ол белгилүү культуранын ишчилерине улуу күчлүү баганасы болгон ишлерине адамларга салынганды. Дагы да мамайда эки терек сала турабыз, жабышмак тереклени. Ул да неге аталганды, неге байланылды? Быйыл билесиз, Год перекрестный, год культур, Карача Черкесия, сегодня Балкария бара турат. Аны була бир теректи атаганыбыз Карача Черкесия Республикада, обирде Кабартым алкары Республикада. Аллах айтса, бу терекле өскөнчө, бу терекле жашаганча бир биздин эки республикабызда жашар, бир биздин карнаштык этип
билекли етіп, жашар чалақала насып берсін барымызға. Жиылуыны ақырында Карачай шахарында администрациясының культура бөрімені тамадасы Хубил Анышамин жиылғалаға разылығын білдіре, бұлла ішіле башқа районлада да бардырылырға керекнесін чертті. Халқы үшінені Фарида Бостанлан Али, Карачай шахар. Саат дауа хауа болымға қарарға чақырабыз. Республиканы жеріне жазны жылы күнлер келгенділі. Метеобюро білдіргенге көрі, күндіз орта тергеуіле 15-18 градус қадері хава жылынады. Кечесін дева 12-14 градус жылу сақланады. Тамлы күн бұлытлуды, қысқа жауымлы болуқтылы. Таулада бір кесек суырақты, кечесінде жауып чығарықты. Күндіз 12-15 градус жылы болса да, кечесінде ол 8-10 градус қадері түшерікті. Черкесск шахарда тамлы деңгейде көк ачық болса да, күндіз бұлт басып, қысқа жаңбырлы жауарықтылы. Күндіз 18-22, кечесінде 14-15 градус жылу сақланықты. Республиканы ара шахарында милетибизни жаңыру күніне аталып, эмулду байрам қуанч халда өтті. Анда халқы үшлені зумратта боғанды. Талай жыл болды, 3 май республикабызда улы байрам болып белгіленеді. Милетибиздин жаңыруу күнүн аталып жыйылуула өтөдүлү. Эми улы байрама республикан даражада Черкес шаарынын жашыл айрымканында орналган амфитеатрда өттү. Милетибиздин жаңыдан тууган күнүн аталган жыйылууга республиканын правительствосунан, парламентинден, дин управлениясынан, элден шаарлардан келген сыйлы картла, дагы да көп башка конокла келген эдили. От себя лично хочу выразить слова глубокого уважения представителям старшего поколения карачаевцев, благодаря которым был сохранен народ как этнос, были сохранены его богатые традиции, и сегодня у всей Карачаево-Черкесской республики большой праздник. Но пусть никогда не повторятся те испытания, которые пришлось пережить репрессированным народом за годы депортации. Желаю всем жителям нашей республики мирного неба, благоденствия, достатка, счастья и процветания. С праздником! 14 жылны ата жұртынан айырылып, тұрш жұртта көп зарауатлықны чеккен халқыбыз, кесіне жігерліге біле тас болып кетмей, ызына сүйген жұртына қайтқанды. Бізден бек қуанған жаңыз бір милет та, ол көшкен милет жоқ болғанды. Бізден бек қуанған милет жоқ. Геройдан алған біз, заманда қайтқан біз, жашағанымыз әрі, біз керті қуан шүнді. 8 жыл болған әдерден келгенімді, есімдет келгенімді затымызда. Ondan sonra 15 yıllık, 20 yıllık bundan aldı. Asya'ya bağırıp, kabırlığa zaten adaylanıp geldi mi? Millet bir kişiye borçlu tüldü bizim millet. Kıyınımız bu. Adamlarını savunuldu bu. Öldürlerimiz bu. Biz bir gün yaşayalım. Ciyılığını bir bölümü boşalgandan sonra milleti bizim fahmalı cırçılar bula kuvanç başlandı. Айрыл, жигит, жигер, Карачаев милетиме бу жарык байрамда алгышлаймыз. Карачай халқының тарих жұртына қайтқан күніне аталған байрамда Карачайлан халқы организацияның тамадасыны бірінші заместителі Боташланы Сүлемен де сөйлешті. Талайға жиылған миллионды барына дегелі қашылық, қалтысы, қырал байлық, дейін қой, дейін байлық, әжейді зияр әптің Аллах, өлісті ауырысын жашарнасын, мұнда ярылдан құнан Аллах бұйырсын. Карачай Черкес республикан халқ поэты Мамчуланы Дина Карачай деген поэмасынан үзік найтқанында, жиылған адамланы көзлерінде қуанш жыламықла ойнадыла. Атам, анам көп таралған бұ жұртқа. 14 жылны башсыз болған бұ жұртқа. Жүрегімі байлағанды сезімім. Қая кібік көрінеді төзімім. Көзлерімі шош теңізі Карачай, жүрегіме күн тұрушы Карачай. Жан қылыштан шыңап сен жаш болсаң да, алтын күміш қазыналадан толсаң да, жұлдызладан изін алып келсең да, сейірсінмем не игілік.
көрсең де, ашқылықла сені үшін тұсынла, арбазыңдан қайғыланы құрсынла, сират жолыны шиық кебе көткенсе, жығылсала өрге тұра келгенсе. Миллионна ат атағын қарачай, сау дүнияға күнча дейін қарачай. Тарқаймаған теңіз болсын қаруын, тауын бұла бірге болсын жазуын. Эльбурс ойтатлы фондыны республикада бөліміне тамадалық өткен Хасаллан Ханафи, жаш адам болса да кесіні ашқы ішлері біля халқыбызға танытқанды. Ол да жиылған жамағатыны байрам бұл алғышлады. Қызына қайтып келдір үшін тамада қауым бұзыны өткірілігі, жігіттілігі ол керек етті. Аны тымдырған әлі сау болсула, бүгінгін біз барына да Аллақтың ұлы тілек тілеп сау болуыз деп тұрабыз. Біз да жаш төлі, Аллаға бізге жеттірген затыны тұтып, дағы дүсіне бір жұқ қошып, тамынасында кесі бізден қалалыға бір қояр бізді болуы ұмыт етіп тұрабыз. Сүргінде 14 жылды жашаған халқыбыз бүгін туған жұртында рахатлыққа бөлене жашайды. Қарашай милетіміз көп қиылық көргенде, ата жұрт қазауат, көшкіншілік, алая біздің милетіміз алы қиылық заманда да кесіне болымлы. Жигерда, жигитте болғанын көгіскенді. Алайда бүгіна, халқыбыз бізде туған жұртында о қадар қиылықты көргенне сорада, туған жұртында рахатлыққа бөлене, атын мақтауға айттыра жашайды. Халкешненің сұмра, Тоқлан Рашид, жаңылықла. Бүгірлікте сәбіліге ана тіні үретіні ұлы мағанасы барды. Қарача шағарыны 3-ші номерлі орташ қолында аны үшінің конференция болды. Быйыл Карачай милет көчкүнчүлүктөн кайтканына 62 жыл толду. Ол байрамга аталып, республикада түрлү-түрлүү жыйылуулар түбөшүүлө болдула. Карачай округунун администрациясынын күчү була Багатыр Аныхарынын атын жүрүткөн 3-чү номерли школда Карачайны жаңгыруу күнүнө аталып, жаша жашына Карачай деп улуу жыйылуу болду. Ана тилибиз биздин баш байлыгыбызды. Ана тил милletни миллет эткен баш шартты. Ол себептен тилибизни өсүп келген төлүлө ийи билирге керектиле. Тили болмаган халк дүйнөдөн куруп кетеди. Бүгүн булайда көп адам сөйлөштү. Барысыны да иннетлери бирди. Өсүп келген сабилеге ана тилибизни билдирирге да сүйдүрүүгө да борчлубуз. Бұл конференцияға көп адамда қошылдыла. Аланар аларында республиканы әмді округның жамағат құралу организациялары, Қарачай Черкес Крал университетінің келечілері, оқу учреждениялары басшылары, ішчілері, әмді оқушылары, аны тұшында шахаршылар да бар еділі. Жиылғалыға разылығын білдіре, салам сөз бачықты Қарачай шахарыны басшысы Диналаны Алик. Бізіне өткір алан милеті біз, халқыбызны әріу әдетлерін, тіл-дін байлықны тас етмейін, не қиын күнде, атмайын, миңлебіле жылны кесіне сыйлы құлдық етіп, бүгінге дәрі кеттіргенді. Бүгінге бағышланған бірінші конференцияны қисабы да олды. Жайылған милетіне ачық жүректен алғышлай бірінші гуманитар конференцияны ачабыз. Бағалы қонақла милетімізге бұлдай күрлені көп берсін. Жиылған қонақлаға деп школының ішінде музей аштыла. Анда Карачай милетіне адабиятын, маданиятын, үй тұрмышын көргістілі. Аны тұшында бұрынғы күйген чепкелі, керті Карачай хантыла, әскі ойынланы да көргістіп хапарларын айттыла. Аны бұла қалмайын, фахмулы адамларымызны әткен суратларынан да выставка аштыла. Ма бұл жиылуыны файдасы бегулуды. Бізні милетіне қачанда қайда да, керілігі да, әріулуғы да, жігітлігі, жігерлігі да белгіледі. Ма бүгін күнде тіліміз асқаған ететті. Ма бұ жиылуының файдасы шүкір Аллаха мамыннан ары білгенімізден де көп біліп, айтылғаннан да иге айтылып, ойлашып, Қарачай кесіпізін әрі тілімізді сөйлешірге үзлемеген адамла, мамыңа қуанғаннан сөйлешірле деп мені сартын ұшанамам. Бұ жиылу жары қалда өтті. Милетіміздің фахмулы сәбилері сахнаға чығып, көп назмула жырлада жырлап, тепсеуле де салып, халқыбызның әдетлерін таза әрі білгелерінде көргістілі. Жаша,
Жашна Карачай, сен бизни жылы үйүбүз. Жаша! Карачай Черкес Республиканы муфтии Бердилен Исмаил Хаджи, Карачай халкынын журтуна кайткан күнү бада алгышлай, Казахстандын түздөрүндө калган адамдарыбызга да дуа этти. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллах, вассалату вассалам ала расулиллах. Баалы жамагат, баалы картларыбыз, устазлар, сабийлер. Мына бүгүн черти гайыт күнү өтүп турасыз. Бүгүнге дере булай жыйылуу болуп менесимде жокту. Мындан ары мабылай кубанч жыйылуулар көп болсунлар. Саатта сурамада муну неге байлап эткенсиз бул жыйылууну деп. Тамабы Карачайына кайтканы була мага да келиштире Карачайга жаша жашна деп мабыл сөздө биле алай жыйылып турабыз дейт. Мындан ары да көбүрө кетиңиз мабылай жыйылууларына. Черти да бири-бирибизди да көрүп, кучаклап, ыйнаклап туруч Аллах унасын берсин. Жыйылууну артына концерт этип улуу алан той бардырылды. Жыйылганлар булай ишинин улуу маанасы болгонун черттиле, жыл сайын да булай конференциялар боло турдугуна ышанмактыктарын билдирдиле. Халкөшлени Фарида Бустанланы Али, Карачай шаар. Урматтуу жамагат, сизни эңерги берүүлөргө карарга чакырабыз. Муну булай жаңылыкларды бошайбыз. Биз айтырча көгүстүрчө кубанч кабарларыбыз көп болсунла. Сау калыгыз, эсен көрүшөйүк.